Облыстық мәслихаттың қарауына 16 мәселе ұсынылды. Атап айтсақ, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қылмыстық көрсеткіштер деңгейі, тұрғын үй құрылысы, көгалдандыру 2017-2019 жылдарға арналған облыс бюджетіне толықтырулар мен өзгертулер енгізу, сондай-ақ өзге де сауалдар қамтылды. Кеңеске облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Жергілікті полиция қызметінің құрылғанына 1 жыл толды. Осы аралықта құрылымның қандай жұмыстар атқарғандығын Қанат Алиев облыстық мәслихаттың отырысында айтып берді. Қызметте кадр тапшылығы сезілгенімен, олардың нәтижелі жұмысының әсерінен былтыр қылмыс деңгейі төмендепті. Бірақ Ойыл, Ырғыз, Хромтау аудандары қылмыс саны бойынша алда тұр. Мәселен, Ойылда көшелерге қойылған 2 бейне бақылау камерасы жұмыс істемейді. Облыс әкімінің индикаторында көрсетілген 2 көрсеткішіміз бар. Ол көшеде болған қылмыстың саны және де жол апаты. 2 көрсеткішімізді былтырға қойған мақсатымыз, соған біз жеттік, индикаторымызды соған келтірдік, қойылған тапсырманы орындадық. Бірақ Ойыл, Ырғыз, Хромтау аудандарында былтырғы көшеде болған қылмыстың саны өсіп отыр. Мәслихат депутаттары алдында 2-ші мәрте баяндама жасаған жергілікті полиция қызметінің басшысы прокуратура жасаған қылмыс картасындағы криминогендік аулаға 260 бейне бақылау камерасының 219-ы қойылады деді. Тәртіп сақшылары толық аша алмай отырған қылмыстардың қатарында мал ұрлығы бірінші кезекте аталады. Өткен жылы 452 оқиға тіркеліпті, оның 364-і далада жайылған малдың ұрлануы. Я понимаю, что многие жители или владельцы животных мал ұрлығын тыю үшін тұрғындарды ауылдық округ әкімдерін жауапты етсек қайтеді. Сосын әрбір малдың сырғасына чип қойсақ, бұл әлемдік тәжірибе. GPS арқылы малдың қайда кеткен біле аламыз. Жылқы басына да қойға болады, айғырларға қойға болады ғой енді. Бәріне қоймағанмен белгілі болады. Олар бәрі білет қай жаққа, бүкіл жылқыға қоймағанмен сондағы үйірдің басына қойға болады. Онда айттық. Қазіргі кезде бұл сұрақ бәр жерде туындап тұр, оны біздер жеткіздік. Район әкімдерінің бәріне оны таратып айтып бердік. Ақтөбе соңғы жылдары алып құрылыстар алаңына айналды. Әсіресе өткен 2016 жыл бұл саланың қарымы қарқынды болды. Аумағы 616,6 мың шаршы метр тұрғын үй басты базынасы баспанаға айналған жұрттың игілігіне берілді. Үкімет пен Ақтөбе облысы әкімдігі арасында жасалған меморандумға сәйкес барлық қаржыландыру көздері есебінен 650 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарда бар. Город Ақтөбе предусмотрен тоже с местного бюджета. Біз биыл 5 қабатты 60 пәтерлі жалдамалы үй құрылысын бастаймыз. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша аудан орталықтарында жетімдер мен бірінші топтағы мүгедектер үшін үйлер салынады. Қазір жергілікті бюджеттен қаржы бөлінуде. Отырыс барысында облыстық мәслихаттың өткен жылы жасаған жұмысы мен биылғы жоспарлары туралы Сәния Қалдығұлова баяндама жасады. Халық қалаулылары өңірдің дамуына қандай үлес қосып жатқандығын жіпке тізді. Содан соң бюджетті жоспарлау, облыстағы қалалар мен елді мекен аумақтарын абаттандыру, Қобда ауданының әкімшілік аумақтық құрылысы туралы мәселелерге байланысты шешім қабылданды. Жиынды облыс басшысы қорытындылады. 1 январ айының қорытындысы жаман емес, негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер былтырғыдан жоғары. Біз енді ойлаймыз, осылай сіздермен бірігіп жұмыс істейтін болсақ, онда мемлекет басшысының берген тапсырмасын біз енді толығымен орындаймыз. Жақында ғана менің елбасының қабылдауында болғанымды білесіздер, берілген тапсырмаларды баспасөз арқылы естіңіздер. Біздің өткізген мәжілістерде де бұл әңгіме тапсырмалар талқыланды. Ендігі біздің міндетіміз сол берілген тапсырмаларды орындау. Қыркүйек айында облыс орталығында Ақтөбе құтты мекенім атты ауқымды шара ұйымдастырылмақ. Бұл сұртта жүрген белсенді ақтөбеліктердің басын қосады. Өңір басшысы осы шараның жоғары деңгейде өтуіне депутаттар үн қосады деп сенім білдірді. Гүлбағда Қайратқызы, Мерлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.